Bugün Kazak Kızı jobasından көретіндеріңіз. Kazak kızların kozdıramın деген Alex Leslie есімді ресейлік нақұрыс жайлы естіген шығарсыздар. Дорогие друзья, не понимаю, что происходит. Как вы думаете, почему на меня подписалось столько молодых красивых казашек? Может, они хотят... Бұл сорлы біздің елге бекерден-бекер келе жатқан жоқ. Қазақтың ашуына тиіп, әдейі ұлтаралық алауыздық оятуы да мүмкін. Ал сіз Алекс Лесли деген далбаптың ФСБ-мен байланысты жайлы білдіңіз бе? Нет. Күні кеше бұқаралық ақпарат құралдары бұл малды Қазақстанға кіргізбейтін болыпты деп шулаған еді. Бірақ Алекс бұл ақпаратты жоққа шығарып, Қазақстанға қайткенде де келетінін жазыпты өзінің Telegram парақшасында. Күтіп аламыз ба, жігіттер? Сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко Алекс Леслидің бұл әрекетін жай ғана жауапсыздық депті. Ау, Роман көке, бұл жауапсыздық емес. Бұл қазақ ұлтына қарсы жасалған қылмыс деу керек. Қатырасыңдар есендерде. Расстрелять. Қаны бір қазағым, экран алдында кәмелетке толмаған жас өспірімдер мен психикасы әлсіз адамдарды алып тастағандарыңыз жөн болар. Бұл шығарылымда бейәдеп сөздер мен ұятты кадрлар бар. Келістік пе? Кеттік онда. Ассалому алейкум, қасқыр мінез қазағым. Байланыста Қазақ тілі жобасы және оның авторы Жан Ахмадиев. Бір құмалақ бір қарынмайды шірітсе, бір орыс 30 ұлтты ірітеді екен. Бұған дәлел Алекс Лесли деген нақұрыс жайлы естіп те, көріп те, ызаланып та жатқан шығарсыздар. Қазір бәрін айтып беремін. Тек арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл өте маңызды. Себебі осы арқылы бұл шығарылымды көбірек қазақ көретін болады. Рахмет, Алла разы болсын. Соңғы кезде бір орыс қазақ қыздарын қоздырып, итеремін деп ашуымды аспанға бірақ шығарғаны бар емес пе? Есімі Алекс Лесли. Сука. Поджик, будем всех будем всех в Алматы. Жалпы Ресейдің қазақ еліне деген көз қарасымен бізге көрсетіп отырған озбырлығын Лесли деген иттің әрекетінен ақ байқауға болады. Соңғы кездері көріп жүрсіздер ме? Ресейліктердің бетпердесі шешіліп жатыр. Оған мысал Киркоровтың Алматыда берген концертіндегі ерсі қылықтары. Көрерменді гүлмен сабағаны былай тұрсын, қазақтың киелі сахнасына колготкемен шығып, өзінің қазаққа деген құрметін көрсетті ғой. Бұл сорлы. Оспидаздың тірлігін енді мұта бастап едік. Енді мына сорлы шықты, қазақ қыздарын қоздырамын деп. Ес мүлек, қазақ қыздары саған жолымақ түгілі аяғында ескетпейді ғой. Әлін білмеген әлектеп, әпшуіңнен айрылып қалып жүрмеші. Сен бір адам демес күллі қазақты кемсіттің. Аллаға шүкір, арына тигеннің аузын айыратын, жанына тигеннің жағын айыратын жігіттер бар ғой елімізде. Әрине, олар да Алекс Леслидің лақша лағыған лаңдығына бейжай қарап жата алмады. Ассалому алейкум, қадірменді достар, қал ахуалдарыңыз жақсы ма? Менің қолыма камера алғызып, мені уайымдатып тұрған жағдай бар. Ол 19 қараша күні Алматы қаласына арнайы келе жатқан көрші елдің бүлікші блогері жайында Алекс Лесли деген адам Алматыға келіп, қазақ қыздарын жауапсыз төсек қарым-қатынасына үйрету үшін қазақ қыздарының ар-ұятын қалай оңай таптауға болатынын бүкіл үлгісін көрсету үшін келе жатыр екен. Жаман үйді қонағы билейді ғана емес, осы елге келіп бүлік салып біздің ең қымбатты болған қыздарымыздың ар ұятын аяққа таптатуға келетін адамға барынша қарсы тұрып оның жолын кесуіміз керек. Қазаннан қақпақ кетсе иттен ұят кетеді деген біздің жігіттеріміздің ар ұяты намысы айбын азайған сайын осындай басынушылар көбейіп бара жатыр. Әр қайсыңыз төңірегіңізге даусыңыз бен сөзіңіз жеткенше бұл нәрседен сақтандыруға шақырамын. Ассалому алейкум, аюды аң көрмейтін қасқырды апаннан суыратын көшедегі ағаларым, текті жоғары жақтағы шенеунік ағаларым, намысы биік бауырларым,
Осының 19 мен 20 күні Қазақстанға Алекс Лесли дейтін мал келеді. Мына мал Қазақстанға келеді. Ол тренинг өткізбекші. Тренингтің мақсаты қазақтың дейді, қыздарын төсекте бір бәле айтудың өзі ұят бұны. Енді бұлар неге шешен халқына, Кавказ халқына барып осында тренинг өткізбейді? Айырып жіберсін, доқтар шыдамайды да бұлардың. Біздің жұмсақ мінезімізді, жұмсақтығымыз пайдаланып, жұмсақ ағаш құртқа жем, жұмсақ адам жұртқа жем дейді ғой. Жұмсақтығымыз пайдаланып, мен ақыр осындай нәрсе болға жатыр. Бабаларымыздың өзі қолына найза ұстаған бабаларымыз тіріліп келсе, қолындағы найзасын жауға емес бізге сұғатын еді. Қайда қарап жүрсіңдер деп. Жоғары жақта не бір мықты ағаларымыз бар, бұны естімей жатқан шығар, аэропорттан кіргізбеңіздер. Бұны болдырмауымыз керек. Себебі сіздер де қыз тәрбиелеп отырсыздар. Өте ұят болады кіріп кетсе. Осыны мен болдырмауға тырысам, мықты ағаларыма шығам. Сіздер де әрекет жасаңыздар, репост жасаңыздар, жан жаққа таратыңыздар. Бауырларым, аз ғана күн қалды, санаулы күндер қалды. Намысты жігіттер, давайте. Ассалому алейкум, қазақ елі. 19-шы қараша күні Алматыда Алекс Лесли деген бір шайтан, оңбаған хайуан. Біздің қазақ қыздарымыздың намысын жерге таптаймын деп, сондай бір өрескел нәрсені жасағысы келген еді. Ал мені қараңыздар. Российский гуру соблазнения удалил анонс тренинга в Алматы и закрыл соцсети. Ол өзінің аккаунтында жауап тастаған екен. Тренингті анонсын бәрін алып тастаған. Алла қаласа, әрине ондай жиналыстар болмайды. Осындай бір қыздарымыздың, қазақ қыздарымыздың намысын таптаған үшін қазір қазақ жігіттері көтеріліп, болғызбаймыз дегеннің себебінен бұл өзінің аккаунтын жоқ қып жіберіп, бұл айтқан кезде Алматыда өткізбейтін болды. Енді біздің қазақтың қыздары әрине намысты болу керек. Біз еркектер осыған тұрып беруіміз керек әрине. Алдағы уақытта да бұндай хайуандарды біз елімізге кіргізбеуіміз керек. Тіпті мен ойлаймын, митқа айту керек, бұндай адамдар Ресейден келіп жатса, тіпті кіргізбеу керек, оларға виза да бермеу керек. Сол себепті иншалла бүкіл қазақ елі бір жағадан бас, бір жегінен қол шығаратын болсақ, осындай заттарға біз қарсы келетін болсақ, әрине осыны шайтандарды біз елге кіргізбейміз. Қазақ елі жасасын. Өзін секстің серкесі санайтын бұл байқұс Кремльдің қабырғасында жұмыс жасайтын билік басындағыларға жас қыздарды жыныстық қатынас үшін жеткізіп отырған сүтенер екен. Алекстің Қазақстанға келуі де арнайы тапсырма. Бір қызығы мұның тренингі дәл сайлау алдында өтпекші. Яғни Ресейдің билігіне қазақтарды агрессияға итермелеу қажет болып отыр ғой. Оған қоса ресейлік блогерлер Лесли деген бұл сорлыны арнайы қызмет агенті және саяси арандату мен бопсалауды ұйымдастырушы деп атайтын көрінеді. Міне, мәселе қайда жатыр? Ол былай тұрсын, аталмыш арамзат Ресей Федерациясының үкімет аппаратын басқарған Сергей Приходькомен тікелей байланыста болған. Кезінде Таиландта өткізген тренинг барысында тұтқындалып, ұзақ уақыт қамауда да болған екен бұл сүмелек. Енді сұрақ. Заңы қатал, Таиланд түрмесінен оңайлықпен бостандыққа шығу әсте мүмкін еместігін бәріміз білеміз. Ал бұл сорлы қалай шықты деп ойлайсыздар? Әрине, Ресейдің арнайы қызмет бюросы, яғни ФСБ, көмек көрсеткен. Менің жаныма бататыны ертең осы сорлы келіп жатса, осымен кездесуге баратын қазақ қыздары жоқ емес бар ғой. Қазақтың мамбет деп славян жігіттерін пір тұтатын ақмақ қатындарды айтып отырмын. Мыналар сияқты. Можно, девочки, у нас с вами есть шанс выйти замуж. Вы видели приезжих русских? Один краше другого, высокий, красивый, они еще все образованы. Так что берем и просто пишем в САГС. Не теряемся. Свекрови нет, родственники далеко, никого в гости звать не надо. Миллион алчызы орыс келіп, мә, біздің қыздарға бақ қонды. О, май гад, ол. Ой, біздің жігіттер өлетін еді ғой алдында. 9 қызға бір жігіт бізде деп. Орыстардың дәмін бір көретін болдық па? Ситуация. Готова выйти замуж фиктивно за гражданина Российской Федерации с условием, что она платит ипотеку в 44 миллиона тенге и будет проживать в моей квартире до Нового года. Рассмотрю все варианты. Пиши. Кстати, только граждане России. Қалай болғанда да Алекс Лесли Қазақстанға келсе, тірі қайтпайтынын білемін. Әрине, өзімді осылай жұбатамын. Жақын арада Алекс Лесли қайтыс болды деген жаңалық естіп жатсаңыздар, таң қалмаңыздар. Айтқаным айтқан, солай емес пе? Пікір жазып кетіңіздер, қазағым. Байланыста болған Жан Ахмадиев және Қазақ тілі жобасы. Сенбі күні кездескенше, күн жақсы.